Ақтаудағы 6 базар модернизацияланады. Қазір олардың екеуінде құрылыс жұмыстары қарқынды жүріп жатыр. Осылайша сәулеті келіскен сауда орталықтары бой көтереді. Бұл өзгеріс сауда қызметін реттеу туралы заңның талабына сәйкес іске асырылуда. Талаптың орындалуына мониторинг жүргізу мақсатында бүгін жауаптылар арнайы рейд жүргізді. Бұл 22-ші шағын аудандағы Масат базарының жаңа ғимараты. 5 қабатты сауда орталығы барлық керектімен қамтылған. Ашық алаңда кәсібін жүргізіп отырғандар, келер жылдың маусым айына дейін осы жерге көшіріледі. Бұл өзгеріс саудагерге де, тұтынушыға да қолайлы болмақ. Мынау енді бұрынғы базар, Союздың уақытында көне базардың жері еді. Соғымнан да қазір соғыс уақытқа сәйкес келетін не тұрғызып отырмыз. Бұл сауда егдеті 7000 метр квадрат площадь өзі бар. Жауаптылардың айтуынша жаңа орынды жалға алу құны да қалтаға қонымды болмақ. Сататын өнімдердің бағасы да бәз қалпында қалады. Яғни екі жаққа да тиімді. Қазір 24-ші шағын аудандағы базардың 50% жаңғыртылған. Ал Русгаз базарында құрылыс жұмыстары енді басталады. Состояние пожарной безопасности. Біз бұған дейін түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Қала бойынша 11 базар болса, соның 6-ы жаңғыртылуда. Бұл жұмыстар 2025 жылға дейін толығымен аяқталады. Сондай-ақ, бүгін біз өрт қауіпсіздігіне де мән беріп жатырмыз. Бұл ереже қатаң сақталуы керек. Онлайн касса аппараттарының қолданылуы да басты назарда. Жалпы шаһардағы базарларды жаңғырту жұмыстары 2025 жылға дейін жалғасады. Осылайша кезең-кезеңімен су жаңа нысандар тұрғызылады. Айман Нұрмағамбет, Ерлан Амантай, Каспи ақпарат.